Башпайдағы чемоданға эксперимент жасаймыз. Дәл осы видеоны соңына дейін қара. Қараңыздар, мынау бізде бетон. Көрдіңіздер ғой. Бисмилля. Nossa, é todo um fim de semana. De semana. Ё-моё, натуре. Қараңдаршы, дым болған жоқ. Мына былай қоямыз да, короче. Міне. Ішіне 10 литр су салып секіреміз қазір, көреміз. Кеттік. Так, 1, 2, Nossa, é todo um fim de semana. Шатты. Шатты. Қараңыздар, дым да болған жоқ. Мынау, е, судағы су кетті. Походу, баклажка жарылды, короче. Е! Мынау өз орнына келеді мынау. Міне. Е-мое. Эксперименттен единственный білгеніміз, қараңыздар, аяқ киімнің шаңы қалды ғой, болды, қалғанның бәрі міне. Баллон дейсіздер ма, басқа дейсіздер ма, міне. Барлығы жасап тұр. Тек қана сөзбен емес, іспен көрсету керек чемодандардың сапасын. Ендеше, адресіміз Нұрбаева 107, таңертең сағат 9-дан кешкі сағат 9-ға дейін сіздерді күтеміз. É todo um fim de semana.